Ұлытау облысының Жаңарқа ауданында бұрынғы аудан әкімі жұмысшысын өлтірді деген күдік келінді. Қонақ үйлердің біріндегі қайғылы жағдайға екі азаматтың арасындағы төбелес себеп болған. Ресми дерекке сүйенсек, қайтыс болған азамат оған дейін отбасын алып жұмыс берушіден қашып кетіпті. Кейіннен күдікті деп танылған әкім қашқан қызметкерін тауып, соққыға жыққан. Жарақат салдарынан көз жұмған жұмысшының қазасына тіпті оның әйелі мен балалары да куә болыпты. Қылмысқа күдікті ретінде 65 жастағы жергілікті тұрғын ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалған. 29 қарашада күдіктінің инфаркт алып, денсаулығының нашарлауына байланысты бұлтартпау шарасы өзгертіліп, ол медициналық мекемеге дәрігерлердің бақылауына ауыстырылды. Қылмыстық іс бойынша тергеу аяқталды. Қазіргі уақытта тараптар іс материалдарымен танысуда, іс сотқа жіберу үшін дайындалуда.